Бюджет қаржысын игермеген министрліктер белгілі болды. Үкімет құрамындағы бірнеше ведомстволар жыл басынан бері 91 миллиард тенгені мақсатты жұмсай алмаған. Қазынадан бөлінген қаржыны ішкі істер, мәдениет және ақпарат, су ресурстары және ирригация министрлігі әлі күнге дейін игере алмай отырған көрінеді. Бұл туралы қаржы вице-министр айтты. Дәурен Темірбековтің ақпарынша, бұл қатарда Астана және Алматы қаласы мен Маңғыстау, Ақмола облыстары тұр. Конкурстық рәсімдерді ұзақ мерзімде өткізу мен жүйелі жұмыстың болмауы салдарынан жыл соңында осындай олқылықтар болып отыр, деді министрдің орынбасары. Игерілмеудің неғұрлым ірі сомалары ішкі істер, мәдениет және ақпарат, су ресурстары және ирригация, экология және табиғи ресурстар министрліктерінде қалыптасты. Игерілмеудің негізгі себептері конкурстық рәсімдерді ұзақ өткізу, шот фактуралармен атқарылған жұмыс актілерін уақытылы ұсынбау, министрліктердің қайта ұйымдастырылуы және басқа да себептер.